Армас қымбатты көрермен, облыстың басты арнасында жаңаптаның жаршысы болған жаңа күн бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Және де әдеттегде өздеріңізбен мен, Мира Исатай, сонымен қатар шығармашылық және техникалық топ мүшелері. Уа дариға алтын бесік туған жер, қадырыңды келсем білмей кеше көр. Жазалмасем топырағыңды тебіренбей, ақын болмай, тасың болса мен егертіп Қасым Аманжолов атамыз туған жерге деген махаббатын осылай өлең жолдары арқылы білдірген екен. Ал қазіргі тәуелсіз ел жастары отан үшін қандай қызмет жасап жатыр? Отан алдындағы өз борыштарын өтеуден қашып жүрген ер азаматтарымыздың болмысы туралы, жалпы әскердегі өмір және өнердегі жастардың өмірімен танысатын боламыз. Олай болса, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде екен, естеріңізге саламыз. Келген меймандарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, немесе жылы лебіздеріңізді білдіріңіз келсе, болмаса, тақырып аясында өз ой-пікірлеріңізбен бөлісемін десеңіздер, мархабат, тікелей эфир номері 22-11-55. Олай болса, студиямызға келген алғашқы қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Ойыл ауданының қорғаныс істері жөніндегі бөлім бастығы капитан Асқаров Ернұр Ерқанатұлы және де Азанова Анар Есімқызы, ата-ана екі баласы бірдей әскерде отан алдындағы борышын өтеп жатыр. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы. Енді біздің бағдарламамыз жалпы еркін, бейресми десек те болады. Өзіміз отырып шай ішкен форматта еркін әңгімелесіп сұхбаттассақ болады. Сондықтан енді алғашқы сұрағым, күзгі қабылдау туралы бастасақ. Негізгі Ойыл ауданының қорғаныс істері бөлімі әскери қызмет және әскери қызметшілер мәртебесі заңына сәйкес және 827-ші Қазақстан Республикасының жарғысына сәйкес, облыс әкімінің 60-ші қаулысына және аудан әкімінің 41-ші қаулысына сәйкес жүргізіледі. Ойыл ауданы көктемгі шақыру науқанын 107%-ға орындадық. Одан кейін міне қазіргі кезде қорғаныс министрінің әскери бөлімдері кетті, шекара қызметінің әскери бөлімдері жібердік. Енді мемлекеттік күзет қызметіне балаларды жібердік. Одан кейін қазіргі таңда ұлттық ұланға балаларды жіберіп жатырмыз. Жалпы әскерге шақыру қалай жүзеге асырылады? Өзінің бір белгілі кезеңдері бар шығар, иә? Әскери шақыру науқаны негізі көктемгі науқан наурыз маусым ортасында жүргізіледі. Және күзгі науқан кезеңі ол 40-йоктың бірінен бастап 29-шы желтоқсан аралығында жүргізіледі. Ал аудандарға қойылатын негізгі талап қандай және оның нәтижесі қандай? Негізі қойылған кезде бізге жоспар берілген кезде қойылатын талаптар ол біз зерделеу жұмыстарын жүргіземіз. Қорғаныс министрінің 96-шы бұйрығына сәйкес, сосын жаңағы әрбір әскери бөлімге өзінің талаптары бар. Ол кезде алатын болсақ, мысалы шекара қызметіне жіберген кезде жаңа отбасы мүшесі толық болу керек, білімі сәйкес болу керек, бойы 1.65-тен жоғары болу керек. Сосын қорғаныс министрінің әскери бөліміне де сондай талаптар, білімі жағынан сондай талаптар қойылады. Соны біз зерделеген кезде, соны біз уже балаларды тағайындап, зерделеп тағайындаймыз. Сосын сол балаларды одан кейін болашақта әскерге, сол командаларға жібереміз. Ал әскерге шақырудан кімдер босатылады? Қандай бір жеңілдіктер бар? Так, әскерге негізі әскери қызмет және әскери қызметшілер мәртебесі заңына сәйкес 28-ші бабында, бірінші тармағы негізі комиссия мүшесі құрылады. Оның комиссиясының төрағасы аудан әкімінің орынбасары, одан кейін қорғаныс істері бөлім бастығы, одан кейін полиция бөлімінің бастығының орынбасары, аудандық аурухана бастығының орынбасары хатшы болып тағайындалады. Солар комиссия мүшесімен жаңағы әскери қызмет және әскери қызметші мәртебесінің 35-ші бабында отбасы жағдайына байланысты, одан кейін денсаулығына байланысты, біліміне байланысты және басқа да бөлінеді. Отбасы жағдайын алатын болатын болсақ, ол жерде ата-анасы әкесі немесе шешесі болып, одан кейін 18 кәмелет жасқа толмаған балалар болатын болса, жаңағы бала кәмелет жасқа толғанша шақыртушы кейінге қалдырылады. Или
бірінші екінші топтағы ата-анасы бірінші екінші топтағы мүгедек болатын болса, онда тоже кейінге қалдырылады. Білімі бойынша күндізгі оқу нысанында оқитын болатын болса, оқу бітіргенше кейінге қалдырылады. Енді денсаулығына байланысты аудандық комиссияны өткеннен кейін жаңа дәрігерлердің шешімі бойынша ота жасалған болатын болса, және басқа ақтаулы құжаттар болатын болса, 6 айға немесе 1 жылға кейінге шегеріледі. Және басқа да деп отырғанымыз, ол ауылдық мұғалімдер жаңағы дипломына байланысты жұмыс жасап жататын болатын болса, жұмыс жасаған уақытында кейінге қалдырылады. Ауылдық дәрігерлер тоже дипломына байланысты, мамандығына байланысты жұмыс жасайтын болса, сол жұмыс жасаған уақытында кейінге қалдырылады. Ол енді уақытша, иә? Жарты жыл немесе бір жыл көлемінде. Ал мүлдем бармай қалатындай жағдайлар бар ма? Мүлдем бармайтын енді бізде әскери қызмет және әскери қызметші мәртебесінің 36-шы бабында ол жерде көрсетілген денсаулығына жарамсыз жағдай болатын болса, аудандық комиссия, облыстық комиссиядан өткеннен кейін онда мүлдем бармайды. Ел және тағы да 27 жасқа толғандар әскерден кейінге әскерден босатылады. Сосын жаңағы отан алдындағы борышын өтеген кезде жаңағы әкесі немесе туған туыстары, апасы, ағалары мүгедектік алған болатын болса отбасында сондай қайтқан болатын болса, ондай отбасының азаматтары, балалары әскерге шақырылмайды. Ал әскерде жүрген кезде сондай оқиға орын алған болса, онда босатылады ма, қалай болады? Әскерде жүріп жаңағы мүгедектік алатын болса, жаңағы туған туысы онда әскерге бармайды жаңағы отбасының. Жақсы, түсінікті. Енді Анар ханым, өзіңізді сөзге тартқым келіп отыр. Жалпы әскерге бару тек міндет қана емес, зор абырой. Дегенмен ата-ана баласы атқа шапса тақымын қысып отырады да, әсіресе аналар, иә. Сіздің қос бірдей ұлыңыз қазір отан алдындағы борышын өтеп жатыр. Ұлдарыңызды сағындыңыз ба? Иә, ұлымызды сағынамыз ғой енді. Басында бірінші балам кеткен уақытта қобалжу болды. Екінші балам кеткенде үйрендім мен де. Қанша уақыт болды кеткендеріне? 6 айдан кетті енді бірінші балама. 7-ші айға аяқ басып жатыр. Екінші балама 3 ай болды. Бірінші баламның присягасына бардық папасы екеуміз. Екінші баламдікіне барған жоқпын присягасына. Не себепті? Видео. Алыс болды ма әлде? Алыс енді, сосын алыста, сосын ауылдық жерде енді от жағу бар, балдарымыз кішкентай. Шаруашылыққа қарай, сосын мама келмей ақ қой деп сөйтеді. Енді ол диплом алып кетті ғой. Екінші балам диплом алып кетті, бірінші балам тек екінші курс бітірді. Ұлдарыңыздың суретін көрсетіп қояйық біздің көрермендерімізге. Енді соңғы болған осындай нелерін жіберіп тұрады. Немен аудиомен, видеомен сөйлесіп тұрады. Сол кезде фотоларын жібереді. Көп жағдайда енді бізде ата-аналар қазір соңғы болып жатқан оқиғаларға байланысты, жаңалықтарға байланысты балаларын әскерге жібермеуге тырысатын ата-аналар пайда болды. Ол рас дүние, иә? Сіз қорыққан жоқсыз ба балаларыңыз әскерге кететін кезде? Қорыққан жоқпын. Қорыққан жоқпын. Қуанышпен мақтана аламын балаларымды. Балаларыңыз аман есен, отан алдындағы борышын өтеп, жаныңызға қосылсын деген тілек білдіреміз. Енді хат жазып, хабарласып тұрасыздар ма? Енді қазір әлеуметтік желінің дамыған заманы, былайша айтқанда өзіңіз айтып отырсыз ғой, жаңа аудио, видео, фотоларын жіберіп тұрады. Ертеде біздің әкелеріміз, ағаларымыз әскерде отан алдындағы борышын өтегенде хат жазу өте сондай бір дәстүр еді, иә? Қазіргі таңда қаншалықты қолданылады бұл әдіс? Қазіргі таңда бала әскерге барған, осы бізден жіберілгеннен кейін әскерге барғаннан кейін жаңағы телефондарын алып кетеді өздерімен, или біз мысалы салтанат шығарса алу кезінде міне биылда тараттық кәдімгідей мынау вайфай ұстамайтын, интернетке кірмейтін телефондарды табыс еттік. Сол кезде табыс еткен кезде жаңағына әскери бөлімге алып кетіп, сосын командирдің шешімі бойынша 7-сіне бір рет хабарласып тұрады. Сосын жаңағы баланы әкеткеннен кейін тәрбие және идеологиялық орынбасар жаңағы ата-аналардың группасын құрады, сол жерге суреттерін салып отырады, қандай тамақтанып жатыр, қандай жаттығу жасап жатыр, соның бәрін көрсетіп салып отырады. Ата-ана көріп отырады. Ал сіз өзіңіз әскерде болған сәтті еске алып көрейікші. Қай жерде борышыңызды өтедіңіз? Әлде әскери оқу орнында оқып? Мен әскери борышымды Қапшағай қаласындағы
363 әскери бөлімде өтедім. Ол воздушный десантный войска болып есептеледі. Сол жерде өткердім, 2 жыл өткердім борышымды. Ол кезде 2 жыл. Ал қазіргі сәтте әскери жалпы сарбаздардың отан алдағы борышын өтеу мерзімі ұзартылды ма? Ол кезде 2 жыл болатын тұғын, қазіргі кезде енді 1 жыл болып, 1-2 жыл болды ғой, қазір қысқартылды. Қайтадан 2 жылға өзгертеді деген сыбыс болған еді. Жоқ, енді ондай сыбыс болғанмен де біздің қорғаныс министрі айтты ғой, осы қазіргі шешім осы 1 жылдық ол дұрыс деп қабылдады. Қазір ондай хабар айтып жатқан жоқ. Негізі енді біз әскерде оған кезде біздің кезімізде қызық еді ғой. Біз хат жазатын тұғынбыз. Сол қызықтармен бөлісейікші, біздің көрермендеріміздің арасында да мүмкін қазір әскердегі достарын еске алып, әскердегі сәттерін еске алатын ағаларымыз көп болатын шығар. Сол хат жазып, хатты қалтамызда ұстап, сөйтіп оны жаттап алатын тұғынбыз, хат келген кезде қуанатын тұғынбыз. Қазіргі кезде қарап отырсаңыздар, бір әскердің міне жай элементарлы пайдасының өзі әскер болғанда қазір телефон ұстамайды, бала таза жаңағы өзі оқу жаттығумен ғана айналысады. Оның өзі пайдалы, телефон ұстамағанның өзі пайдалы. Пайдалы немен айналысады дейсіз ғой. Енді әскердегі жалпы өзінің бір ережелері болады ғой. Жазылмаған заңдылық деп жатамыз. Жаңағы сіз хат жазсамыз дегенде есіме түсіп отыр, әкем айтып отыратын әңгімесінде. Ауылдан хат келген кезде оны алу үшін міндетті түрде билетеді, болмаса бір тапсырма береді деген сияқты бір қандай да қызық оқиғалар бар ма? Әскер несімен қызық жалпы? Әскерде енді бірыңғай жаттығу жасап, үнемі солай ішінбейді ғой сарбаздарымыз. Әскерде қажды өз кезеннің қызық кездері бар ғой. Енді әскерде қарайтын болсаңыздар, әскерге барған бала не үйренеді деп бірінші сұрақ қой керек. Ол біріншіден үйренеді, тазалыққа үйренеді, тәртіпке үйренеді, шыдамдылық, төзімділікке үйренеді, достық қарым-қатынасқа үйренеді. Және пайғамбарымыздан сұраған екен сахабасы, сонда ең үлкен сауап қандай сауап деп сол кезде айтқан екен, бір сағат отанды қорғасаң, күзетсең 40 күн ораза тұтқанмен бірдей деп, үлкен сауапқа кеңелік біледі. Енді жаңағы шыдамдылық, төзімділікке қалай үйренеді? 1 сағат, 2 сағат кейде стройда тұрасыз, белің ауырады. Сол кезде жаңағы жан-жағыңа қарайсың да, балалар өзіңдей балалар тұрып тұрғасын, сосын шамалы төзе тұрайын, шыдай тұрайын деп шыдамдылық, төзімділікке үйренесің. Елі жүгіріп келе жатқан кезде тоқтағың келеді. Сонда да жан-жағыңа қарайсың да, жан-жағыңдағы жүгіріп келе жатады, мен де жүгірейін деп, ондай шыдамдылық, төзімділік. Достық қарым-қатынас қалай нығаяды? Күнде киім кешегің бірдей, жаңағы бет орамалың бірдей, шетін тамағың бірдей, бір нанды бөлісіп жегеннен кейін жаңағындай қимастық, достық жағдайға келесіз. Бай, кедей деген ондай жоқ. Одан кейін тәртіп қалай? Жаңағы айтады, бір сағат мысалы сіздер айттыңыздар да эфирге 11:30 келдіңдер деп, мысалға. Біз келдік, онда келдік. Жарты сағат бұрын көрдіңіз бе, біздің тәртібіміз қандай? Сол әскерде берген тәртіп, если стройға шығасыңдар десе осындай уақытта, біз 15 минут, 20 минут ерте келіп, сөйлесіп көрісеміз. Енді тазалыққа да үйреткен кезде, тазалыққа қарап отырсаңыз, күнде таңертең келесі асым отыр, дәрігер келіп қарайды, жаңағы стройға қойып қояды, сосын дәрігер келіп қарайды. Одан кейін жаңағы асханаға кіретін кезде қолыңда тырнағыңды қарайды, қолың таза ма екенін қарайды. Тоже дәрігер тұрады да қарайды, қолың таза болмаса қайырып жібереді, бар жуып кел деп солай. Сонда адамды қарап отырсаңыздар тәртіпке де тазалыққа да үйретеді екен. Тамаша, рахмет жауабыңызға. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, арнайы әскерге барған ата аналардың желіден топтары ашылады, ата аналармен жалпы байланыс ұсталады. Сол топтағы әңгімелер көпшілігіне қызық. Ата-ана ретінде өзіңізден сұрайын. Ата-аналар, басқа сарбаздардың ата-аналарымен қаншалықты жиі араласасыздар? Жалпы ол топта қандай әңгіме өрбиді? Олдарыңыздың суреттерін, видеоларын жіберіп отырады, одан бөлек. Сондай видеосын, фотоларын жіберіп отырады. Біздер өзіміз Ақтөбеден 20 бала кетті, осы Алтынбегіммен бірге. Оларға өздеріміз бөлек группа ашып алдық. Пресияге барарда сонда өзіміз ақылдастық, бір жерден бәрін бірге қонақ қылды балдарымызды. Мен өзім барған жоқпын, бірақ басқа ата-аналарды. Балаларыңыз қай жердегі
өздерінің борышын өтеп жатыр. Қай қалада? Біреуі Астанада ұлттық ұланда бірінші балам Өмірбек Асланбек. Екінші балам Алматыда. Шекарашы. Жақсы, тамаша. Енді жалпы әскерде сарбаздарға қандай жағдай жасалған? Енді қазі кезде былай бұрын көзімен салыстырғанда салыстырмалы түрде айтатын болсаң, енді бәрі салыстырмалы түрде ғой, қазір көп жағдай жасалған. Тамақ ас мәзірін айтайық, ас мәзірі қазір мынау бір азамат тендерді ұтып алады, азаматтық өрнелер, компаниялар, солар тамақ ас мәзірі өте жақсы өрнестерген. Одан кейін жататын бөлмесінде жаңағы көйкісі бәрі жататын бөлмесінде де бәрі дұрыс жөнестерілген, орналастырылған. Одан кейін жаңағы кондиционер де бар, стиральный машина автоматқа дейін бар. Бүкіл жағдай жасалған қазіргі кезде балаларға. Одан бөлек қателеспесем, ай сайын өздеріне берілетін шәкіртақы есепте белгілі бір сома бар, иә, әскерде? Да, одан артық бәрі қамтылғанның сыртында, одан 3,5 мыңдай қазіргі кезде айлық төленіп отырады, ол айлықты балаларға берілі карточкасына түседі, сосын өздері керегіне тағы өздері қарап жұмсайды. Енді қоғамда мынадай бір пікір бар. Өздеріңіз әскери борышыңызды өтеген сәтте, жаңа айтып жатырсыз ғой, 2 жыл ол кезде тіпті басқа елде де кезінде борышын өтеген, иә, аталарымыз, әкелеріміз. Сол кезбен салыстырғанда қазіргі кездегі әскердегі сарбаздардың өмірі тым жеңіл деген пікір бар. Былайша айтқанда, енді жалпақ тілмен айтқанда, балабақша сияқты өбектеп отырғандай болады дейді. Бұл пікір қаншалықты рас? Сіздер қаншалықты келісесіздер? Енді қазіргі кезде қарап отырсаңыздар, әрбір мысалы жаңағы дене шынықтыру дайындығының өзі ол қорғаныс министрінің бұйрығы бар. Сол жерде қарап отырсаңыз, қазір тартылған кезде, жүгірген кезде нормативтер біраз жеңілдетілген қазіргі кезде. Сондықтан қазіргі кезде әскер, енді мен айтқан кезде былай, қазір балалардың да денсаулығы да соған келеді ғой. Қарап отырсаңыз, балалар қазіргі кезде дене дайындығымен көп айналыспағандықтан балалар шамалы нәзіктеу болып келеді. Сондықтан әскерде оларды дайындаған кезде бірінші жеңілден бастап ақырын-ақырын үйретеді ғой. Әскердегі жаңа жағдай бұрынғымен салыстырғанда әлдеқайда жеңіл деп жатырсыз ғой. Соның өзінде әскерге барудан қашатын ер азаматтарымыз көбейіп бара жатқан сыңайлы. Оған не себеп болуы мүмкін? Енді алдымен Анар ханым, сізден сұрайын ата-ана ретінде. Балаларыңызда әскерге шақырту келген кезде ондай ой болған жоқ па? Жалпы әскерге бармай-ақ, керісінше жұмысымды жасай берсем деген сияқты, болмаса ата-ана ретінде қобалжып өзіңізде сондай ой туындаған жоқ па? Әр ер азаматтың ол міндеті отан алдындағы борышын өтеу. Мен қуандым балдарыма. Енді жақсы, жалпы ең басты әскерге барған дұрыс. Әскерге барған дұрыс білесіз. Жақсы, өзіңіздің пікіріңізді білсек. Енді жаңағы сұрағыңызды қарап отырсақ, енді әскерге барған бала жаңа айтып отырып қой, көп нәрсе үйреніп біледі деп. Иә, ол түсінікті. Дегенмен қазір енді бір жыл, жаңағы сіз айтып жатқандай, пікір не үшін әскерге барғысы келмейді, көбісі уақытым босқа өтеді деген пікірде ғой енді. Оның орнына мен жұмыс жасап ақша таппайын ба деген сияқты қазір жастардан сұрайтын болсақ. Мынау қазіргі кезде ондай балалар да бар, барғым келмейді деген, әскерге оқығым келеді деп, оқуым жалғастырғым келеді, жұмысым істеп, үйге көмектескім келеді деген сондай жастар кездеседі. Но мен сіздерге айтайын, мен негізі осы жаққа келдім, Қостанай облысынан келдім. Қостанай облысынан ауысып келгеннен кейін жаңа ойыл ауданына сол кезде қарап отырсам, салыстырмалы түрде тағы жаңағы біздің жаста осы именно Ақтөбенің жастарына ақпараттан үгіт насихат жетіңкіремейді деп ойлаймын. Үгіт насихат, отанды қорғау дегенің ол біз ғана военкомат қана айналыспау керек, қорғаныс министрлігі айналыспау керек. Отанды қорғау ол отбасынан басталады. Ата анасы айтып отыратын болса, одан кейін мектепте де айтып отыратын болса, одан кейін міне сіздер боп, біздер боп, қоғам боп бәріміз айтып отыратын болсақ, онда ондай бала жастар болмайды. Енді мен сіздерге айтайын дегенім, жаңағы Ақтөбе облысының жастарында бір бойларында жігер бар. Жаңа үгіт насихат жүргізіп айтқаннан кейін жаңағы айтамыз ғой, әскерге барып келсең не табасың деген сұрақтарға жаңағындай тазалыққа үйренесің, тәртіпке үйренесің деп сондай түсіндіріп, шыдамдылық, төзімділікке
ертең күні 7 мамыр отан қорғаушылар күні, отан қорғаған азаматтардың күні, сол кезде саған сообщение, смс пен сообщение келеді WhatsApp желісіне, сен оны арғартай өзіңнің достарыңа салып жүресің, ұялмайсың деп. Одан кейін жаңағы үлкен сауап деп отырып. Сонда не басы одан алдында борышын өтеу. Сосын бұрын кезде енді қарап отсаңыз бір жаңағы Кәміл Жүнісбек кісінің кітабын оқып отсам, «Сын великий степи едіге» дегенде, сол кезде едіге деген батырымызға айтқа әкесі қайтқаннан кейін жаңағы ағасы айтып деген, ер азамат ел үшін туады деп. Сондықтан ер азамат ел үшін туғаннан кейін отанын қорғауға міндетті. Сондықтан сен де қорғайсың. 15 жасында сол кезде дайындап жаңағыны, 15-16 жасында ол ота уже қорғауға шыққан, жорықтарға шыққан екен. Тамашал, енді сіздердің тараптарыңыздан қаншалықты жиі жүргізіледі үгіт насихат? Біздің тарапымыздан үгіт насихат мектептерде біз аудан әкімінің қаулысы бар. Қаулысының негізінде жоспар құрғанбыз. Жоспар бойынша мектептерге үгіт насихат жүргізіп отырамыз. Айдын жастар жаңа Қазақстан тірегі деген тақырыпта осы айда біз өткіздік. Мектептерге өткіздік, ерлік сабақтарын өткізіп отырамыз. Оны өткізгеннен кейін Instagram желілерінде жаңағын жариялап көрсетіп отырамыз. Тамаша, рахмет. Данар ханым, жаңа айтып жатырмыз ғой, әскерге барғысы келмейтін сарбаздарда және бару жіберуге қорқатын ата-аналар да көбейіп бара жатыр. Ата-аналарға қазіргі таңда балалары әскерде жүрген ана ретінде қандай кеңес берер едіңіз? Өзіңіз айтып отырсыз ғой енді, мен керісінше қуанамын, ешқандай қобалжу болған жоқ, ол ер азаматтың міндеті деп. Десе де кез келген ата-ана дәл солай ойлағанмен, дегенмен ата-аналық жаңа қамқорлық бар дейміз, қобалжу болады. Мүмкін бір жаңағы естіген әңгімелеріне, оқиғаларға байланысты сәл пәл бір сенімсіздік те туындауы мүмкін. Сіз қандай кеңес бересіз? Балдар негізінде армияға барған дұрыс, әскерге барған аналарға мен бір жыл өтеді шығады ғой момент. Екі бірдей балам армияда, енді бұйырса аман есен келсін деп тілеймін енді. Ата-аналарға жіберген дұрыс деймін енді балдарын. Жақсы, енді жаңа айтып жатырмыз ғой. Әскерге барғысы келмейтін ер азаматтардың мүмкін жаңағы отбасыдан берілу керек еді тәрбие. Ол мүмкін патриоттық сезімнің азығынан шығар. Қалай ойлайсыз? Қазіргі таңда тәуелсіз ел жастары қаншалықты патриот, қаншалықты ел үшін, жер үшін, былайша айтқанда, ата-бабамыз айтқандай, өз жанын беруге дайын? Сіз енді үгіт насихат жасап жүрсіздер, мектеппен, оқу орындарымен жиі байланыстасыздар ғой. Қазіргі жастармен жақсы жақын етене араласасыздар былайша айтқанда. Енді жаңағы патриоттық тәрбие берген кезде жаңағылармен сөйлескеннен кейін балаларды көруге болады. Кәдімгідей көздері жылтырап, отанға деген жаңағындай сезімдері оянады. Сондықтан үгіт насихатты көбірек жүргізу керек. Сосын ата-аналарға қорқып, одан қорқып керек емес. Мысалы, біз биылғы жылы міне біздің мақтанышымыз деп ойыл ауданында бір бейнеролик шығардық. Сол жерде бүкіл әскерге кеткен сарбаздарымызды суреттерін присяға ант қабылдап отырған жерлерінен алып, ата-аналардан өз суреттерді алып, соны жариялаған кезде мен қарап отырдым. Сол кезде ата-аналар баласын көріп жаңағы ойыл ауданының ортасында отырған LED экраннан көрсетіп отырды. Сол кезде ата-аналар ырза болып, оказывается, мен түсінгенім, балалар адам өзінің жетістігі емес, балаң жетістікке жеткен кезде ол екі есе қуаныш екен. Сондықтан міне үгіт насихатты енді бізге бәріміз болып жүргізу керек енді, қоғам болып жүргізу керек. Патриот азамат, негізі патриот болған азамат, ол жай патриотпын деп айтпау керек, ол өзінің ісімен көрсету керек. Ал ісімен көрсету үшін ер азамат не істеу керек? Ер азамат отанындағы борышын атқарып келу керек. Патриот азамат болатын болса, ол бүкіл жерде көрінеді оның патриоттығы. Ол жаңағы көше сыпырса да елінің жерінің жері болғандықтан ол жанашып істейді. Басқа бір жұмыста да істесе де ол жанашып істейді, елге адал қызмет ететін болады. Сондықтан патриот азамат тәрбиелегеніміз ол ертең қоғамға да, біз жаңа Қазақстан құрамыз деп отырмыз, жаңа Қазақстанға үлкен пайдасын келтіреді. Тамаша, жауаптарыңызға рахмет. Сіздерге алғыс білдіреміз. Арнайы біздің бағдарламамызға ойыл ауданынан ат артып келіп отырсыздар. Сіздерге тек қана сәттілік. Балаларыңыз аман есен оралып, жаныңызды қуанышқа бөлесін дейміз. Сіздерге тек қана табыс, сәттілік тілейміз. Келгендеріңізге көп көп рахмет.
Құрмет көрімен, біз бағдарламызды одан әрі жалғастырамыз. Әскерге бару, міндет, абырой. Ал әскердегі сарбаздың бір күндік өмірі қалай өтеді, оны әріптесіміз дайындаған бейнесюжеттен көрейік. Таңғы сағат 6. Бұл Ақтөбе қаласындағы 66-55 әскери бөлімдегі сарбаздар мен қызметкерлер үшін шырт ұйқыдан оянатын дағдылы уақыт. Кереуетте ұйқыны қандыратын жай жоқ. Темірдей тәртіп, одан алдындағы борыш бар. Ұйқыдан тұра сала 40 секунд ішінде жылдам киімдерін киіп, қажетті заттарын тағып, бір сапқа тізіледі. Бірінің артынан бірі ерген сарбаздар таңғы салқынмен жаттығу жұмыстарын жасап, бірнеше айналым жүгіреді. Таңғы жаттығу, шынығу әскер сарбаздарының шымыр болуына пайдасын тигізеді. 19 жасар қатардағы жауынгер Ернұр Қабдештің әскери борышын өтеп жатқанына міне 4 айдың жүзі болды. Атырау қаласының Өрлік ауылында дүниеге келіп, кең далада еркін өскен Ернұрды әскер жақсы жағына қарай өзгертіп жатыр екен. 2021 жылы декабрьдің 21-інде осы Ақтөбе қаласында орналасқан 66-55 әскери бөлімінде 2-ші батальон, 3-ші рота, 3-ші сотта дәл қазіргі уақытта өзім әскери борышымды өтеп жатырмын. Әскерге келіп Ернұр көптеген жан серік жолдастарын тапты. Солардың бірі қарулас досы маңғыстаулық 21 жасар Бек Бақыт. 2016 жылы мектеп 9 сыныптан бітіріп, колледжге оқуға түстім, кепті автоматчик мамандығына. Оны жақсылай бітіріп, бірақ сол мамандыққа жұмыс жасаған жоқпын. Бөлі, басқа мамандыққа кеттім. 2021-дің 16 желтоқсанында осы Ақтөбе қаласына әскери борышымды атқаруға келдім. Әскердегі дос ең сенімді дос деп бекер айтылмаса керек. Бұл сөзімізге қиындық пен қызықты қатар көріп, аз уақыттың ішінде жан бауырдай болып кеткен сарбаздардың сөзі дәлел. Қабдеш Ернұрмен екіміз бір ротада, бір взводтамыз. Келген күннен бастап екіміз жақсы араласып келеміз. Осыған дейін екіміз қандай жағдай болмасын біргеміз. Біздің қоғамда әскерге барып, отан алдындағы борышын өтеуге асықпайтын ер азаматтар жоқ емес. Отанға адал қызмет етіп, әскери борышын өтеу кез келген азаматтың елі мен халқы алдындағы борышы. Ернұрда барлық қатарластар мен замандастарын әскерге келіп, сапқа тұруға шақырады. Ең бірінші осы әскери өмір, яғни өз отан алдындағы борышын өтеу әрбір ер азаматтың міндеті болғандықтан осы әскерге келуге шақырамын. Әскери міндеттерін мінсіз атқару сарбаздарға әсте қиындық туғызған емес. Мұнда сарбаздар атыс дайындығына жаттығу жұмыстарын жасайды. Мәселен, мына тұрған автоматты сарбаз 12 секундта шашуы тиіс. Ендеше байқап көрейік. Қатардағы Қабдеш, нормативті орындауға кіріс. Енді осы автоматты қайтадан неше секундта жинай аласыз? 20 секундта. Ендеше кірсек? Нормативті орындауға кіріс. Талмай еңбектену, оқу, жаттығу жұмыстары, ал өз міндеттері біткеннен кейін отбасы, туған туыстары алыстағы сағыныштарын еске алып әндетеді. Жанымда жүр жазғы түнгі айдай алам.
арнайы бейнесюжет үшін әріптесімізге алғыс білдіреміз. Біз бағдарламыз әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы және біздің байланыс номеріміз 22-11-55. Меймандарымызға қояр сұрақтарыңыз немесе тақырып аясында білдірер ой-пікіріңіз болса, мархабат, біз сіздердің қоңырауларыңыз күтеміз. Олай болса, келесі қонақтарымызбен таныс болыңыздар жастар арасында. Адам лақабаты мен танымал хореограф Қыдыралы Думан және де жас әнші рэп орындаушы Рамазан Шалабаев. Саламатсыз ба. Қош келдіңдер. Рахмет, қош көрдік. Көңілге қалай? Көңілге тамаша, керемет. Телевизияға бірінші рет келіп тұрмын. Енді қобалжу бар. Қобалжу бар, бірақ бәрі жақсы. Енді сұрақтарға дұрыс жауап береміз деп үміттенемін. Тамаша. Ешқандай қобалжудың қажеті жоқ. Бізде бәрі еркін, біздің көрермендеріміз де еркіндікті жақсы көреді. Енді жігіттер, жаңа алғашқы қонақтарымызды көрдіңіздер ғой. Алғашқы сауал сендерге былай болсын. Әскерге бардыңдар ма? Егер бармаған болсаңдар, баруға ниет бар ма? Қазір біз қазірдің де оқудамыз. Негіз ниет бар ғой, мүмкін бітіргеннен кейін барармыз. Ал пока оқу бітіргенше енді солай. Жақсы. Ал енді өздеріңмен толығырақ танысақшы, жастар арасында әлеуметтік желіде кеңінен танымалсыңдар. Біздің көрермендерімізге өздерің жайлы ақпарат бере кетсеңдер, немен айналысасыңдар, қазіргі таңда қай оқу орнында оқып жатырсыңдар? Мен Ахмет Жұбанов атындағы осы Ақтөбе қаласындағы музыкальный колледжде оқимын. Қазіргі таңда 4-ші курс студентімін. Ал былай жалпы өзім бір жағынан жұмыс жасаймын. Сұңқар студияда биден сабақ беремін мамандығыма байланысты. Сол бір жағынан TikTok-пен айналысамын, видео түсірумен. Қазір бұл тақырыпқа тоқталамыз. Толығырақ айтатын боламыз, Рамазан. Есімім Шалабаев Рамазан. Байышев университетінде оқимын, 2-ші курс. Мамандығым программист. Жұмыс жайында айтатын болсақ, жұмыс енді өзіміздің бутик бар. Сол жақта жайлап-жайлап көмектесіп жүремін. Инстаграмда видео түсіремін, өзім музыканттын. Адам екеуміз бірге би түсіреміз, екеуміз бірге билейміз. Екеуіңді байланыстыратын өнер. Екеуміз солай таныстық, өнер жағын. Би жағынан таныстық қой, екеуміз бір өнер. Инстаграммен жазып жүрдік, сөйлесіп жүрдік, сөйлесіп жүрдік. И бір кезде мен жатып қаламын да, сосын маған жазамын. Типа, давай-давай, бүйтейік, сөйтейік, видео түсірейік деген сияқты екеуміз бір өнерімізге. Сосын ланы шығайық, шықтық. И басында андай дұрыс не істеген жоқпыз, әңгіме айта алған жоқпыз. Сосын бір екеуміз тез тіл табысып кеттік та, екеуміз біле алатын болдық, екеуміз жақсы қозғала алатын болдық. Сосын тек TikTok түсіріп бастадық, сосын анау Instagram-ға уже бірге билер түсіріп бастадық, хореографы үйретіп. Қанша уақыт болды? Мен жалпы билеп жүргенім, мен былай билеп жүргенім көп емес, енді неше? Билеп жүргенге ма, или танысқанымызға? Жалпы бірге жұмыс жасап жатқандарыңа. Жарты жыл болған шығар. Жарты жыл. Енді бірің рэп орындаушы, бірің хореограф. Енді ортақ дүние қазір сендерде, ортақ видео түсіріп жүргендерің ол биге қатысты, иә? Бұл салаға қалай келдіңдер? Ән өнеріне дейік, биге. Менде қызығушылық қайдан пайда болды? Қызығушылық YouTube қарап отырдым. Бір кезде YouTube қарап отқан кезде, ана Ивангайды білесіз шығар, мүмкін, білесіз. Ивангай деген ютубер болды. Сонда өлең жазып отырды. Бір кезде мен де өзі 14-тен бе, 13-тен бе, сондай іштен желанием ашып кетті да, сосын жазып алайыншы деп жазып алдым. Аштында анау түрге қарағанда, короче, қорқынышты болып көрінді да, анау дым түсініксіз болды, сосын ылан деп жауып тастадым. Жауып тастағаннан кейін бір кезде енді жағдай болып қалды, аяғымды ауыртып алдым, сосын үйде жатып қалдым 2 айдай ма. Сосын несиені білген жоқпын да, қайтып ашып, соны музыка жазып, өлең жазып, не істеп, микрофон алып, жайлап-жайлап сөйтіп кетті қазір уже. Ешкім үйреткен жоқ жайғанда? Жай қызығушылықтан басталды, компьютерден бәрі отырып үйде. Сөйтіп уже 4 жыл болды, өлеңмен айналысып жүргеніме. Қазір уже бұрынғыдай емес, қазір уже более профессиональный артист болып саналады. Әндері жақсы. Жастар арасында кең танымал Рамазан. Ал рэптерде неге, менде бір сұрақ, неге бейәдеп сөздер көп? Сенің орындайтын рэптеріңде бар ма бейәдеп сөздер? Шешеді. Не үшін? Мысалы, қазіргі таңда енді 91-ның өзі, иә? Тілді дамыту мақсатында осы бір ән өнерін, осы бір саланы жақсы пайдаланып жатыр. Неге саған да солай жасамасқа? Болады, просто менде более андай рэп жағы болғансын, рэпте солай болады. Ондай бұғауыз ондай көп те емес, бір-екеуі бар енді арасында. Кетіп қалды, сол ұйқасқа байланысты ғой, ұйқасы өлеңге байланысты бәрі. Ұйқаста болмай қалсаң қосып жібере саласың. Жоқ. Солай келіп тұр. Сосын келіп тұрғансың, сөйтіп қойып, тек жастар арасында енді қабыл дейтін не істемейді ғой қатты. Жастарға ұнайды керісінше, иә? Ұнайды, керісінше ол қатты мәнді. Ал болашақта
Ойда бар ма бір бағытын сәл өзгертуге? Бар, әртүрлі стильдерді көру бар. Пока осы өлең жазып жатқансын, бір стильде тұрдым, бір стильмен көтеріліп алып, сосын барып, арғыры уже басқа стильдерді көру болады. Өйткені сен адамдар бір стильмен мені көрді, мысалы, бұл мынандай жазады, ұнады адамдарға, сонымен жазып жаза беру керек. И потом уже шама өзгертіп, не істеуге болады, эксперимент істеп көру болады. Адамдар үйреніп, уже көргеннен кейін барып, эксперимент істеп көру болады. Потом сен басқа жанрында олар уже, ох, ёу, мынандай жазатын еді, бұл қазір мынандай жазып кетті ма деп қызық тыңдайды да. Ал отбасыңда өнерге жақын адамдар бар ма сенен бөлек? Әнге жақын? Жоқ. Бұл дарын қайдан пайда болды? Ол жай қызығушылықтан ғана? Бәрі қызығушылықтан басады. Өзім Қытай өзіне андай жыбыр-жыбыр не болды да? Сөйтіп қалды деген бәрі. Ал ата-анаң сенің әндеріңді тыңдайды ма? Біледі ма қандай ән жазатынын? Өлең жазатынын біледі, бірақ білмейді. Әндеріңдің аты жақсы. Шықпаған өлеңдерім бар, болсыз андай лирика жағынан солар тыңдатқаным бар. Қандай реакция болды ата-анаңда? Енді ол кісілер қолдау көрсетті. Қолдау көрсеткен сен де дальше сол жүре бердің ғой, қолдау көрсете бер. Тамаша. Думан. Менің отбасым өнерлі адамдар. Әкемнен басқасы. Әкем военный адам, милиция болып істейді. Ал анам өнер адамы, апам актриса болып істейді. Мен жалпы негізі актерский таңдағам, но жағдайға байланысты биге түсіп кеттім. Би дегенде негізі мамандығым организатор. Ұйымдастырушы, сосын би ұжымының жетекшісі. Солай, қазір сода оқып жатырмын әлі, төрт жұмыс. Биге қызығушылық бала күнінен бар ма еді, әлде тек сол оқу орнына түскеннен кейін? Бала күнінен бері билеймін негізі. Сосын актерскийға түсе алмай қалғаннан кейін барып, мен билей аламын ғой, неге биге түспеске деп тапсырып көрдім, түсіп кеттім. Қазір сол бимен айналысып жүрмін, сол менің нанымды жеп. Қазір шәкірттерің бар ма? Иә, шәкірттерім бар, өкінбеймін. Ал қандай стильдегі? Бидің өзі ән сияқты түрлі жанрда ғой. Кәсіби айналсам ғой негізі. Народный классика барлығын билей беремін, ал былай жалпы өзім қызығатыным ол көше билер, хип-хоп деген сияқты. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап жіберейік. Алло, қайырлы күн, саламатсыз ба, біз тыңдап тұрмыз. Өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Келген қонақтарға сұрағым бар еді. Аха, тыңдап тұрмыз. Бишілер болғандықтан менде мынандай сұрақ болып тұрды. Буын қатайып кетеді деген бір сөздер бар да. Мысалға 20 жастан, 25 жастан кеткеннен кейін бимен айналысу жалпы мүмкіндігі қандай болып табылады? Қазір мысалға мен жасым 25-те, бірақ мен қазір бимен айналысқым келеді. Бұрын кішкентай кезімнен бастап ешқандай бимен айналысып көрген адам емеспін. Соған қонақтарымыз қалай жауап берер екен? Тамаша, рахмет, сұраңыз. Кеш емес қой, ешқашан бәрін дейтін, нешеде болсаң, қай жаста болсаң да қызығушылық болса өзің дейтін бәрін істеуге болады. Шектеу жоқ қой. Дегенде иә, буынға ешқандай запрет бермейді. Ешқандай кедергі емес ол. Если сіздің слухыңыз жақсы болса, музыканы жақсы сезе алсаңыз, жеткізе алсаңыз. Үйренуге қанша кетеді? Мысалы, делік, мен де үйренгім келеді, қызығамын, бірақ мүлде жаңағы біздің көрерменіміз сияқты мүлде билеп көрген емеспін. Жақсы жақсы білесің. Иә? Онда мен бұны қолға алуым керек. Бірақ шамамен мысалы мен дәл сендер сияқты кәсіби деңгейде ұялмай, елдің алдында билей алатын деңгейге жетуім үшін шамамен қанша уақыт керек болады? Адамға байланысты, жұмыс жасағанына байланысты. Негізі 20 жастан болса, онда бір жылда шығады дайындалса. Тұрақты түрде дайындалу керек. Жақсы. Ал енді жаңа біздің қоғамда көбіне билейтін ер азаматтарға кішкене кейде бір басқаша көзқараспен қарап қалады. Сендердің әлеуметтік желідегі видеоларыңды қалай қабылдады оқырмандар? Негізі мен алғаш бастап келе жатқан кезде мен ауылда болдым ғой. Вот ауылда болды, түсініспеген адамдар, қабылдай алмағандар. Қандай пікір білдірді сол кезде? Біз қазір хейт деп айтамыз ғой. Хейт жазады, иә, типа, ер адамға сай емес деген сияқты. Но кейін қабылдады. Сол қазір TikTok-тың арқасы шығар сол. Қазір қолдайды, керісінше үйретші деген сияқты қызығушылықтан. Бойда дамып келе жатыр ғой уже бәрі. Би, өлең, ән дегендерді адамдар бұрынғыдай қабылдамайды. Не істеп жүрсің, бүйтіп жүрсің деген сияқты. Наоборот, қызығушылықпен көреді адамдар уже жайлап дамып келе жатқан соң ол өзіне түсінеді. Или TikTok-тың пайда болуына ма әсер етті ма мүмкін. TikTok бірақ көп әсерін тигізді. TikTok көп әсерін тигізді. TikTok-қа қалай ауыстыңдар? Арнайы бір биді мысалы бір әнді таңдап, оған арнайы би шығарып солай дайындаласыңдар ма? Әлде кез келген бір биді билей салып жүктей саласыңдар? TikTok дегенде ең алғаш ол TikTok мюзикл дейтін приложение болды. Мен алғаш бастаған кезімде 2017-ау деп ауылда жүргенде бастағанмын. Содан кино TikTok дейтін неге ауысты. Содан кейін дамыды, иә. Қазір трендтер шығады ғой.
мысалы бір музыка шықты ма, жаңадан соған би шығады. И біз соны ұстап аламыз, түсіреміз, ол халыққа өтсе өтеді, өтпесе өтпейді. Ол да бір сәттілікке байланысты. Ол да бір сәттілікке байланысты. TikTok-тың өзінің алгоритмі бар. Алгоритм. TikTok өткізетін видеолар бар, өткізбейтін видеолар бар деген сияқты. Енді осы TikTok дегеннен шығады. Қазіргі таңда TikTok-ты көп нәрсенің дамуына жақсы пайдаланып, оңтайлы пайдаланып жүр десек болады. Себебі жақында ғана 28 қараша мен 4 желтоқсан аралығында бізде Астанадағы қоғамдық бірлестіктің ұйымдастыруымен республикалық TikTok үйі болды, иә, жобасы арнайы. Үш хаус дейміз ғой, енді TikTok-тың тілімен үш хаусқа бөлініп жастар жарысты. Өздеріңде, енді көрермендерімізге айта кетейін, мен де солардың құрамында болдым, көрдік. Ал өздеріңнен енді осы жоба туралы пікірлеріңді сұрағым келіп отыр. Несімен ұнады, несімен қызық? Негізі жақсы ол, өйткені қазір TikTok-ты ашқанда андай ғой, TikTok-ты ашасың, қазір енді қыздар көп, қыздар боғауыз көп, TikTok-ты ашық болсаң қазір дейтін, бәрі боғауыз, сол TikTok-ты. Кесінше жаман жаққа қарай бақталып жатыр. Жаман жаққа қарай бетпейді, бетпейді аунап жайлап. Ал негізі ана ашқаны ол дейтін бір жағына жақсы, өйткені қазақтың салт-дәстүрін, мәдениетін оның бәрін ұмытпауды үйретеді да, бәрінше қайтадан еске алып. Нені көк туды айтады ғой, менталитет, менталитет бәрін ұмытпау, сол дамытып отыруға болады дейтін, ол негізі жақсы. Иә, бір жағынан көп қаражат жұмсалады, бірақ ол жағынан бірақ істеп жатқандарына риза болдым. Қазақстанның қанша шығыс батыс бар қалаларды қосып бір хаустың ішіне жинады, и тапсырма берді бізге, қазақтың тақырыптарын берді, сол бір тақырыпқа байланысты біз видеолар түсірдік, күшті болды негізі. Өздерің ойдан шығарған қандай видеолар естеріңде? Мен енді сол жобаның қатысушысы ретінде пікірімді айта кетейін. Негізінде бұл қазақ тілін дамыту мақсатында ұйымдастырылған арнайы жоба. Яғни бізге 89 тақырып берілді. Оның ішінде тіл бар, ескі әндер бар, жаңа трендтер бар, билер бар. Бірақ мен түскен видеолардың жартысы жүктелмей алды. Неге? Маған сол қызық. Оны жаңадан организаторларға қойасыз. Ол жақта біз видеоларды түсіреміз да, но қабылдап, қабылдамайтын организаторлар көп, сол себепті шықпай қалды көбісі. Иә, осы жерде ұйымдастыру туралы айтып кетейікші. Біздің негізі Ақтөбе өңірінен 10 шақты қатысушы барды. Барлығы дән риза, ұйымдастырушылар әсіресе барлық жағдайды жасаған. Шын ғой, келісесіңдер. Тамағымыз, жаңағы жолымыз, былайша айтқанда, тіпті жатпай тұратын үйіміз бізге. Қазіргі таңда енді біреулер үшін TikTok платформасы бәлкім бір ерте көрінуі мүмкін, дегенмен оны дұрыс бағытта пайдаланса, жақсы бір дүниелер шығаруға болады. Ойдан шығарған видеоларым жайлы бөлісіп кетейікші, біздің көрермендеріміздің көпшілігі білмейді ғой. Біз сол халық әні дегесін шәмшән дерін еске түсірдік, соған вальс қойдық, видео түсірдік, неше түрлі переходтар жасадық, сосын қазақ фильмдеріне пародия. 16 қыз мысалы, 16 қызға біз пародия жасадық. Сосын менің атым Қожа ма? Иә, менің атым Қожаға пародия жасадық. Сол берілген тақырыптарға байланысты видеолар жасадық. TikTok несімен ыңғайлы, несімен пайдалы? TikTok-тан табыс табасыңдар ма? TikTok-тан қазір табыс таппаймыз, бірақ негізі табыс табуға болады одан. Прямой эфирден табыс табуға болады. Сен дейтін TikTok түсіресің, сен адамдар жазылады, подписчик көбейген сайын адамдар сені көреді. Сосын сені мүмкін реклама алады шығар ақшаға. Сосын реклама істеп, бір жағынан сонымен инстаграмды дамытуға болады. TikTok-тың парақшасына кіргенде өзінің ана инстаграм не істеп тұрады да, значок соған басса сен инстаграмына кіреді. Сол инстаграммен де реклама қылуға болады. Біздің қазір осы жерде отырған біздің өз TikTok-тың арқасы ғой. TikTok. Енді өздеріңіз жаңа айттың ғой, Думан. Ауылдық жерде жүрген кезде көп адам қабылдамады. Қазір сен сияқты ауылда, бірақ бір TikTok-та жұлдыз атанғысы келетін, болмаса бір өзінің жанына жақын өнермен айналысқысы келетін қыздар жігіттер аз емес, оларға қандай кеңес берер едіңдер? Өзің өттің ғой сол жолдан. Иә, қандай идея келеді, соны жасау керек. Ұялмау керек қой, ұялмау керек. Қиындық жазыла береді, оларға қимылдау керек соған қарай. Что по душе, соны істеу керек қой. Ішіне не қалайсың, соны істеу керек. Ұялмау керек, жан-жағы қарамау керек, біреу айтқандарына істегің келе ма? Қазіргі таңда қанша оқырмандарың бар? TikTok-та, Instagram желісінде? Менде TikTok-та 15600 бар. Instagram-да 4000-ға жақындап қалды. Ол оқырмандардың барлығы қалай жиналды? Енді сол 2017-тен бері түсірген видеолар. Негізі TikTok-ты пауза болмай
видео сала берсең, ошо жерде сөзүн алсында көрүмөндөрүбүзгө накты-накты түшүндүрүп кетейикчи. Мүмкүн TikTok платформасын түшүнбөй жүргөндөр бар чыгар. Болмаса бир кери ойдо ата-аналар да карап отурат. Мүмкүн аны бир мүлдөм жаңагыдай карауга уруксат бермей тастамай, керисинче аны пайдалы жагына пайдаланууга көмөгүн тийгизетин чыгар. Накты кандай пайдасы бар? Калай биз дұрыс жағына пайдалана аламыз осы платформаны? Тіпті патриотизмді дамытуға да біз арнайы өзіміз видеолар түсірдік, е? Қазақы контентті дамытуға. Вот TikTok-та негізі түсіретіндер бөлек болады, и қарайтындар болады ішінде. Мен түсіретіне жатам ғой енді. Түсірген кезде адамда пауза болмау керек қой, вот 2 күн ба, либо 3 күн ба сала берек видео, трендтер түсіріп. А если пауза болып қалса, вот TikTok сені неге жібереді? Неактивныйға. Сол себепті видеолар шықпай қалады. Оны арнайы бір уақыттар бар ма видеолар салады? Арнайы уақыты ондай жоқ. Бәрі айтады негізі бар, типа, нандай несі бар, өзінің несі бар. Бірақ TikTok-тың өзінің алгоритмі бар, салып жібересің, ол бірсе шығарады, бірсе шығармайды, ол дейтін. TikTok-тың өзіне байланысты ол. Ондай мен көбісі айтады ғой енді. Типа, нандай уақытта салсаң, после обеда салсаң, кешкісін салсаң деген сияқты. Шығатын видео шығады. Негізі видеоны адамдар қонасы, я мысалы қарағанда сен өтесің, мына қызық видео сияқты деп таңсы қарайсың ғой. Сол сияқты есе адам қонасы қарайды, лайк басады, өтеді. Сосын мысалы кішкентай бүлдіршіндер пайдаланады ғой TikTok-ты. Олар если өздерінің жасына сай емес нәрсе жасаса, онда TikTok оны зерттеп, жасына байланысты, если видеосы сай емес болса, онда оны банға жібереді. Яғни шығармайды мүлдем, бағатып. Мүлдем шығармайды. Жасына сай заттарды жасаса, если сай емес. Енді атақтағыш президенті Джон Кеннеди кезінде елім маған не береді деп емес, мен еліме не берем деп сұрады деген екен. Сендер тәуелсіз ел жастары ретінде қазір елімізге қандай пайда тигізіп жүрмін деп ойлайсыңдар? Қандай жоспар бар алдыда? Осы елдің азаматы ретінде қоғамға, елімізге пайдасын тигізуге. Мен бименен айналысып бастағанда мен үйрететін ешқандай адам болған жоқ ауылда. Өзім бастадым, иә. Ал қазіргі таңда государствоның бөлген несі бойынша студияларда тегін бимен айналысуға мүмкіндік бар. Қазіргі таңда мен студияда тегін сабақ беремін. Бүлдіршіндерге, қала жаңа билегісі келетін адамдарға. Менің ойымша оның өзі пайда деп ойлаймын келген. Өзің өнерімен? Иә, өнерімен бөлісіп үйренгенімді, білгенімді үйретіп отырмын. Тамаша. Қосарым бар ма, Рамазан? Мүмкін әндеріңді патриоттық нақышқа, бағытқа бұрарсың. Сонымен пайдаңды тигізерсің. Жоқ, мен пайданы тигізгенді білмеймін оны, бірақ мен просто өзім бала кезден армандайтын, сахнаға шығу, звезда болу, соны армандайтын. Танымалдылықты жақсы. Иә, танымалдылықты. Сол үшін ғана бастадым дейтін. Абай пайданы ойда ойламаппын. Бұл эфирден кейін енді Рамазан жақсылап ойланатын сияқтысың сен, иә? Енді болашаққа жоспар қандай жігіттер? Ой, болашаққа жоспар бұл. Бөлісе кетсеңдер? Үй алу, машина алу, бизнес ашу, отбасы құру. Рамазан өзінің қандай жағдайын ойлайтын сияқты, иә? Сол өнерді жалғастырамын. Мүмкін кино әлеміне, Алматы қаласына. Нағыз өнердің ордасы ғой. Тамашалы еді. Жастарға өздерінің бір кішігірім, енді TikTok-та. Айтпақшы, Рамазан, сенен TikTok-та оқырмандарың саны сұрамады? Неше 5 мыңнан бірдеңе ме? 5 мыңнан. 5 мыңдай. Енді арнайы әдетте мына Instagram парақшада, енді қазір де жиі қолданылмайды. Осыдан 1-2 жыл бұрын GIF арқылы, арнайы бір ұсыныстарды ойнату арқылы оқырман көбейтетін әдіс болды. TikTok-та сондай әдістер бар ма? Өздеріңнің бір кішігірім лайфхактарыңмен бөлісе аласыңдар ма? TikTok-та ондай әдіспен айналысқан адамдар болды, бірақ жаңа айтқандай, TikTok ондайларды банға жібереді. Сол себепті жасай алмайды. Инстаграм сияқты емес, TikTok зерттеп отырады кәдімгі сен қимылдағаныңды, каждый салған видеоңды. Сол үшін жаңағыдай GIF-пен айналысқандар болды TikTok арқылы, бірақ банға жіберді. То есть жауып тастайды несін, аккаунтты. Жақсы, ал енді TikTok-ты қаншалықты бақылап отырасыңдар? Біздің қазақ тілді контентті дамытып жатқан TikTok-ерлер деп айта аламыз ба? Біз мына Instagram-да блогерлерді қазіргі таңда блогерлердің көбісін бір үлгі тұтады, жақсы дүниемен айналысып жүр, қайырымдылықпен айналысып жүр дегенде, ал TikTok-ерлердің ішінде ол жай ғана құр секіріп, билеу, ән айту ғана емес пе? Жай ғана көңіл көтеру, әлде бір белгілі бағыттағы контентті ұстанып жүрген өз елін, былайша айтқанда қоғамға пайдасын тигізіп жүрген өзінің контент арқылы бар ма? Бар. Қазіргі таңда жақында шықты 1000 бала дейтін хаус.
Олар тоже жаңа ел біздің хаус сияқты, ел білдігі сияқты. Қазақ фильмдерді, қазақ мультфильмдерге пародия жасайды, қазақы контенттерді дамыту үстінде. Әзірге байқағаным сол мың бала хаус. Рамазан, сен қарамайтын сияқтысың, е? Тик-токты болып төмен. Негізі. Тек видеоларыңды жүктейсің. Тамаша рахмет. Жүктер, көп-көп рахмет сендерге. Уақыттарыңды бөліп. Сізге рахмет. Арнайылап студиямызға келіп, өздеріңнің кішігірім тәжірибелерімен бөлісіп, уақыттарын бөліп келгендеріңе. Сендерге тек қана табыс, шығармашылық табыс тілеймін. Ең бастысы шығармашылықты оқырау болмасын. Дамый беріңдер, өсе беріңдер. Елге танымал, елге пайдасы тиер жұлдыз болыңдар. Құрметті көрермен, ал біздің уақытымыз осымен тәмам. Әр апта дүйсенбіде 12:00-де жаңа күн бағдарламасында облыстың бастарнасында қауышып отырасың. Келесі.